Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі тақырыбымыз электр тоғы және электр құбылыстары. Электр тоғы және электр құбылыстары дегеніміз не? Және де оған нені жатқызамыз? Оны күнделікті өмірде қандай заттардан байқауға болатынын алдағы уақытта айтатын боламыз. Мына жерде электр құбылыстар дегеніміз не? Заттағы зарядталған бөлшектердің өзара әрекеттесуінен туындайтын болады. Мысалы, екі зарядты алатын болсақ, мысалы біреуі минус болса, біреуі плюс болатын болса, екеуі бір-біріне не істейді? Иә, екеуі бір-біріне тартылатын болады, а егер екеуі бірдей зарядта болса, тебілетін болады. Мысалы, мына жерде фотода көрсетілгендей, бізде болады ғой, кішкентай кезімізден бері шарды шашымызға немесе бір затқа үйкелетін болсақ, ол кезде ол уже жабыса бастайды, және де оны жоғарыға да, стеналарға да жабыстыруға болады. Бұл зарядтардың бір-біріне тартылысын көрсетеді. Және де негізгі электр өрісі, ол негізгісі электр өрісі. Және де электр тоғы, электр зарядтар болып тұрады. Самое главное бізде осы. Электр өрісі деген, электр тоғы деген, электр зарядтар деген не екенін түсініп кететін боламыз алдағы уақытта. Және де бұл жерде айта кеткендей, электр өрісі дегеніміз мынау болып табылатын болса, ал электр тоғы дегеніміз I болып жазылады латынша әріппен. Электр зарядтары ол Q болып жазылады, иә, бәріміз білетіндей, осылай Q болып жазылады. Күнделікті өмірде бізде жарық, тағы да мысалы жарық, телефон, ноутбук, барлық көптеген нәрсе қолданып жатырмыз негізінде, бірақ оны байқап білу керек, қалай жұмыс жасау керек екенін білу керекпіз. Және де келесі бізде электр зарядтары. Электр заряд екіге бөлінеді, жаңағы айтқанымыз болатынбыз, плюс және де минус заряд. Плюс пен минус екеуі бір-біріне тартылатын болса, мысалы минус тартылатын болса, бірдей зарядтың болатын болса, мысалы минус пен минус заряд бір-біріне тебілетін болады. Плюс пен плюс зарядты то же самое тебіледі. Оны бәріміз білетін шығармыз. Келесі это электр өрісі. Электр зарядтардың айналасында пайда болады электр өрісі үшін күш сызықтары арқылы сипатталады. Яғни бұл жерде бір жаңағыдай зарядтардың әрекеттесуі болған кезде бізде өріс пайда болады. Осындай ағылшынша field деп айтады ғой. Сол жерде бір өріс, жазықтық пайда болады, осы электр өрісі жүретін біздің зарядтарымыз әрекеттескенде. Келесі бізде электр тоғы. Электр тоғы зарядталған бөлшектердің реттелген қозғалысы деп айтады, иә? Электр тоғы дегеніміз, жаңа айтып кеткеніміздей, нені өлшейді? Тоқты өлшейді, иә? Мысалы, өту шарттары, ол еркін зарядталған болу керек, иә, бөлшектердің. Және де электр өрісінің болуы бізде тоқ когда болады? Электр өрісі болған кезде ғана болады. Электр өрісі болмаса, бізде тоқ та болмайды деген сияқты ғой. Мысалы, зарядтардың үйкелісі, мысалы зарядтардың әрекеттесуі болмаса, тоқта электр өрісі де болмайды. Тұйық электр тізбегінде де болады. Тоқтың сипаттамаларына келетін болса, бұл жерде тоқтың формулалары бар. Мысалы, тоқ, иә, I ғой жаңағы көрсетіп кеткендей. I тең болады Q бөлінген T болатын болса, I тең болады Q бөлінген T, I тең болады Q бөлінген T. Десек, осы формуланы қолданамыз. Бұл жерде Q дегеніміз заряд, иә? Q дегеніміз заряд, T дегеніміз уақыт, I дегеніміз ол тоқ. Осы тоғымыздың формуласы болып табылады. Және де келесі болатын болса, бізде кернеудің формуласы бар. Бәрімізге негізі 5-ші класстарымыздан таныс болу керек, кішкене болсын. Сондықтан бізде кернеудің формуласы ол U бөлінген U тең A бөлінген Q. Неге өшіп қалып тұр? A бөлінген Q. Бұл жерде A дегеніміз бізде не болады?
бізде бұл жерде А дегеніміз не жұмыс болады. А келесі қарсылық резистанс деп айтады ғой. Поэтому біз оны р мен бастаймыз. Латинский әріппен резистанс болғандықтан р әріпімен бастаймыз. Бізде мына жерде ро, л ол жаңағы ненің тығыздығына байланысты және оның ұзындығына бөлінген с оның ауданына байланысты болады. Ро дегеніміз бізде тығыздық, л дегеніміз ұзындық, ал с бізде аудан. Иә, келесіне өтетін болсақ, бізде ом заңы, иә? Ом заңын негізінде өте көп кездеседі. Мысалы, 7-ші класстарда бетін өтіп кетеміз, 10-шы класста толықтай өтеміз деген сияқты. Ом заңында қолданылуы жарықтандыруда, техникада, тұрмыстық құралдар, байланыс жүйелері, көлік, өндіріс, көптеген жерлерде қолданамыз. Біз айналамызда барлық жерде бар деп айтуға болады. Бұл жерде үшбұрышты көріп тұрмыз, иә? Бұл жерде үшбұрышымыз жаңағы мына жерде кернеу, иә, мына жерде кернеу, мына жерде резистанс, мына жерде тоқ күші. Бізде формула қандай, иә? Формуламыз бұл жерде жазып кетсек, иә, U тең болады IR. Кешірім сұраймын. IR. Ал келесі осыған байланысты тағы да формулалар бар. Электр энергиясы дегеніміз бар, иә, мысалы, әрбір қозғалыс жүріп жатса, қозғалыс болған уақытта, әрбір дене қозғалатын болса, бізде не болады? Энергия пайда болады, иә? Энергия пайда болады, и сондықтан не істейміз? Бізде энергияның да формуласы бар. Энергия формуласы бізде яғни жұмысқа байланысты ғой. Мысалы, бір дене бір жерден екінші жерге баратын болса, ол не істеді? Жұмыс атқарды, да? Мысалы, зарядтар то же самое тасымалданады, иә? Зарядтар то же самое тасымалданады, қозғалады деген сияқты. И бұл жерде біздің жұмысымыздың формуласы А деп белгілейміз, иә? Жұмысымыздың формуласы U, I көбейтілген Т, иә? Бұл жерде UI дегеніміздің, бұл жерде UI бұл қуаттың формуласы. Бұл жерде қуат П деп жазылатын болса, бізде UI, яғни оны IU деп те жаттауға болады. IU деп. Мен ұбт уақытында IU деп жаттап алатын едім. Біздің қуат тең IU-ға, оған жұмыстың несі қуат бойынша формуласы А тең болады П көбейтілген Т деуге болады бізде. Болады, иә? Себебі одно и то же формула деген сияқты. И бізде, яғни жаңағы тасымалданып жатқан кезде, барлық кезде не істеп болады? Энергия пайда болған кезде бізде жылу пайда болады, иә? Яғни электр өрісінде де өзінің несі болады, жылу болады екен, яғни. Мысалы, бір тоқты ұстағанда қолдарымыз деген қызады ғой, то же самое бізде. И соның жылуының формуласы бар екен. I квадрат көбейтілген R. I квадрат көбейтілген R. Бұл жерде IR деп тұр. Не, IR деп тұр ғой мына жерде. И мына жерде I көбейтілген U Т деуге де болады. Көрдіңіздер ма? I квадрат I көбейтілген U Т десек те то же самое болады. Бұл жерде IR деп берілген, да, мысалы. Деген сияқты. Сол. Енді келесі бізде қорытынды. Қорытындылай келетін болсақ, бізде электр табиғаттағы негізгі құбылыстардың бірі және ол ғылым мен техниканың дамуының негізгісін құрайды. Себебі біздің айналамызда барлық электр тоғы осы жаңашылдық болған еді, иә? Бізде 20-шы ғасырлар жаңашылдық болды, осы 19-20 ғасырларда. И бізге бұл технологиялар, электр өрісі дегеніміз бізге өмірімізді жеңілдетуге әкелген заттардың бірі болды.
сол күнделікті өмірде қолданып жүрген заттарымызды білуіміз абзалырақ. Сол. Енді соңына қарата бізде мысалыға есеп берілді. Есеп бердік. Есеп бергенде біз оны шығарып көрейік, иә. Кішкене жай оңай есептеу. Мысалы бізге берілгені батарея кернеуі U12 вольт. Кедергі резистанс 4 не дейді? Омега дейді. Негізі омега емес, мына жерде 10 болып жазылса да болады. 10 деп жазылады негізі. Тапсырма: ток күшін I, тізбек қуатын P және 2 сағаттағы электр энергиясын E есептелінді. Бұл жерде біз просто қазір тек I-ды тапсақ болады, ток күшін ғана тапсақ болады. Бұл жерде ток күшін жаңа U-дің формуласын бердік, иә. U тең болады IR. Неліктен екенін білмеймін, мынау өшіп қалып тұр. IR. И осы формулаға тек қоя саламыз. Мысалы, мына жерден I-ды шығарып алатын болсақ, I-ды шығарып алатын болсақ, то тең болады U бөлінген R болады, U бөлінген R болады. И осы формулаға салсақ, I тең болады бізде 12 вольт, бөлеміз 4-ге тең 3-ге. Бізде I-дің өлшем бірлігі қандай? Ампер, иә. Ампер. I-ды таптық, I-мыз ол 3 ампер екен. Қазір нені тексереміз енді? Тізбек қуатын дейді. Қуатта жаңа не дедім? Қуатта формуламыз бар. Қалай жаттасақ болады? IU деп жаттасақ болады. I and U деп жаттасақ болады. Бұл жерде кернеу көбейтілген ток. Енді орнына қоятын болсақ, жаңағыдай. Мына жерде 3 шықты ғой. 3 ампер көбейтілген 12 тең болады. Қанша? 36. Кешірім сұрайын. 36 болады. Бізде қуатымыз 36-ға тең болады. И осындай формулалармен, берілген формулалармен қарапайым нүктелер шығаруға болады. Келесі сабақта тағы да жалғап өтетін боламыз. Сау болыңыздар, келесі уақытта көріскенше. Өте көп уақыт болып кетті.